армысыздар әңгімелер жинағы каналының оқырмандары араларыңызда жетпіс пайыз оқырман арнама тіркелмеген екен сондықтан қазақша контентті қолдап жүз мың оқырманға жеткізу үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар бозала таңнан шырылдаған ұялының даусынан оянды рота командирі екен кешкі кезекшілікке шығасың бүгін деді зілзәл бұйрықпен басы меңзең жігіт жерде шашылып жатқан шемішке қабығымен бос шөмлектерге қарап түнде не болғанын есіне түсіргісі келіп бақты беті қолын жүре шайып күздік әдемі жұқа күртешесін жамылып жақын маңдағы асханалардан тамақтануға шықты пәтерінен шығып келесі көшенің бұрышындағы жеті деп аталатын асханаға асықты жолай такси тоқтатпақ болып ішкі төз қалтасынан карманын іздеді күні кеше айлық алып қыздармен көңіл көтерген еді бәке алейкум, қалың қалай деп берке қоңырау шалып түнде пәтерде болған қыздарды танисың ба жоқ бірақ қапшағай шағын ғой тауып аламыз бірге тамақтанамыз күт деді берік пәтердің ақысында төлейтін уақыт кеп қалды ініме уәде беріп қойып едім ақша салам деп енді не істесем екен деген сан сұрақ жігіттің еңсесін түсірді мұның жүзіндегі көңілсіздікті аңғарған сұңғыла бойлы досы берік Басаман болсын менен қарыз ала тұр деп арқасынан қағып шарап толы бокалды ұсынды кешке нарядқа тұрамын ішпеймін дегеніне қарамастан бір бокалдан мас бола қоймассың деп арқасынан қақты бокал толы ащы судан соң жігер бар уайымын ұмытып та кетті бір бірімен күлісе ішке үш төрт қыз қырды. даяшы жігіт кедеген қыздардың қарса алып төрдегі үстелге жайғастырды о кешкі көңіл көтерге мына қыздармен танысып алайық досым деген беріктің сөзіне мен болмаймын ғой бірақ саған таңдап берейін талғамы мықты ғой деп қарқылдап күлді жігер анау оң жақта отырған қызбен таныссақ көңілімізден шығары анық ауылдың пәк қызы екені көрініп ақ тұр шіркін деп берік жұтына айтқан қызды көрмек болып бұрылды өз өзіне көзі сенбей әрі өз ойынан ұялғаны сонша тілі байланып қалғандай болып ол менің қарындасым қой, қарындасым деге ғана тілі келді Мен танымайтын қандай қарындасың жан жолдасым Нұркенің қарындасы жәудір не ғылады дейсің өзің ұялсаң мен көрейін де рахатын деген масаң болып қалған беріктің жағасынан жұлқи тартып әттең досымсың мына пышақ жүрегіңе қадалар еді деп үстел үстінде тұрған пышақты алып бар күшімен үстелге тақ еткізіп қадады да орнынан тұрып есікке беттеді бағанадан сырттай қарап отырған жәудірдің қасына жетіп барған берік қызға нөмеріңді айт деп масаң үнмен мұны көрген жігер беріктің жағасынан тартып қалды да бір ұрды ащы шарапқа қызған екі дос жаға ұстасып бірін бірі біраз құсты жәудір келіп ажыратпағанда соңы не боларын кім білсін аға мен үшін қойыңыз деген қыз сөзіне келіскен ақын жігіт қарындасым жүр деп жәудірді ерте шықты жігітті пәтеріне келіп шаң болған киімдерін тазалап ыстық шай беріп қойған жәудірге ұзақ қараған жігіт қарындасым өте көрікті болып өсіп келесің тіл көзден аман болшы деді екеуі шай ауыл қызықтарын айтысып біраз отырды аға мен қайтайын деді қыз ішкі толқынысымен жүрегінің жиі соққанын білдіргісі келмей рахмет саған қарындасым деген жігіт қыздың маңдайынан сүйіп жүр шығарып салайын деді жоқ аға сіз демалып алыңыз мен өзім деген қызды кең құшағымен қапсыра құшақтап бетінен маңдайынан тағы да сүйіп өтті арманына айналған жігіттің құшағына енген арудың жүрегінің тарсылы құлаққа жеткендей болды бір ысынып бір суынған сезім шіркін кет әрі емес еді арыға бармаған ақын жігіт қызды пәтерден шығарып салып көз шырмауын алуға кірісті жолай мың сан ойға шырмаланған ару жанына келіп тоқтаған жеңіл көлікті аңғармады жәудір қарындас деп шақырған бейтаныс жігітке таңырқап қараған қыз мені қайдан танисыз деп таңданысын жасырмады бес минутқа тоқтаңызшы деп әлгі жігіт көлігін жол жиегіне қойып қыздың соңынан жүріп жетті тісіңіз ауырып келген едіңіз ғой шиеліде деп жымия қарады есіне енді түскен жаудыр. иә иә есіме түсті сәлеметсіз бе деп күле сөйледі ол күлгенде бүкіл әлем сұлуланып кетуші еді сізді қанша деп іздеп ауылыңа бардым қыз жігіттің жүзіне не үшін іздегенін дегендей таңғалып қарады жүріңіз көлікпен жеткізіп салайын деген жігіттің сөзіне Жатахана жақын жерде рахмет деп қысқа жауап қайтарды тіс бақыт қызды ханаға дейін жаяу шығарып салды да кешкі киноға шақырды тал бойында бір міні жоқ жаудырдың ішкі әлемі өте таза еді артық жүрісі небір артық сөзі жоқ қыз көңіліңізге рахмет кейін барармыз деді қыздың бірден я демесін сезсе де кейін барармыз деген сөзін көңіліне медет еткен бақыт төбесі көкке жете қуанып көлігіне беттеді көктемнің соңғы күндерінде алатау бөктері үздіксіз сіркіреген ақ жауыннан тұманданып тұрды биылғы көктемде тау тастарынан жара шыққан қына мүктер табиғатты ерекше түрлендірген секілді жәудірді бір көргеннен ұнатқан бақыт ту соңынан сыр елінен қапшағайға үмітін үкілеп келген еді қылықты қыздың тылсым әлеміне ойша сүңгіген дәрігер жігіт ұзақ түнді ұйқысыз атырды таңнан қызға қоңырау шалуға оқталды да кешкісін киноға апарарда бірақ хабарласайын деп шешті бір шоқ қызыл раушан гүлі бар бақыт жәудірдің жатақханасының жанынан су жаңа көлігімен түсіп жатқанда қыздың бір жігітпен сөйлесіп тұрғанын көріп не істерін білмей дал болды өзін сабырға шақырып көлігінің ішінен екеуі бақылап отырды сұңғақ бойлы әскери киіммен тұрған жігіттің жүзі таныс сияқты бірақ қайдан көргенін кім екенін есіне түсіре алмады ұзақ уақыт сөйлескен соң жігіт қыздың қос қолынан ұстап бірден келерді айтып маңдайынан сүйді бақыттың ішінен қызғаныш оты шарпып өтті бір шоқ раушанды көліктің терезесінен тысқа лақтырып жіберуге оқталып барып өзін ұстады жәудір әскери киімдегі жігітпен қоштасып жатақханаға кіріп кетті бақыт қанша қоңырау шалса да қыз тұтқаны көтермеді арнайы әкелген қызыл раушанын жатақхананың күзетшісіне жәудірге табыстауын және өзін суреттеп айтпауын өтінді үміті үзілгендей болып көлігіне беттеді қызыл раушан гүлді алған қыздың қуанышында шек болмады бұл сыйды жігерден деп қабылдаған қыз қанша қыздың жүрегіне өлеңімен де сымбаттылығымен де шоқ салып үлгерген жігердің барынтығы сарқандық ару меруертте ғана еді бірақ ол қыз имандылық мен қарапайымдылығы үнемі жымиып жүретін мен жігіттің жүрегін мәңгілікке жаулаған еді бірақ жастық шақтың буы ма әлде жандағы достарының жүріс тұрысы солай болды ма әйтеуір ақын жігіт тән нәзәтін алу үшін қыз келіншектерге жиі баруын қоя алмады жігіттің мұндай қылығын сырттай естіп жүрсе де ұстаздық мамандықта оқып жүрген меруерт естімеген кейіп танытты ақын жігіт қанша марет, қыдыртып сезімін білдіріп құшақ құшақ гүл сыйлаудан әрге бармайтын меруерттің алдында өзіме адал қолымнан ұстағаннан әрге аспайтын жанды қалайша сүймеуім керек ең бастысы адалдығыма кір келтірген жоқ қалғанның бәрі өткінші деп бағалаған меруерттің биік құрметіне жігіт те құрметпен қарайтын араларындағы ыстығы қылас пен адалдық болашақ өмірді бірге сүруге серт байланысуға жетелейді екеуін таңертеңгісің серге оянған жәудір қалта телефонын дыбыссыз етіп қойғаны енді есіне түсті дәрігер жігіттің бірнеше рет соққан қоңырауын көріп кеше киноға барайық деп ұсыныс айтқаны есіне түсті қоңырауына жауап бермегеніне кешірім сұрамақ болып өзі қоңырау шалды тұтқаны көтерген жігіт сәлем қарындас деп көңілді үнмен әрине ішіндегі алай дүлей соққан үнді жасырып қалды аға кеше ұялымды дыбыссызға қойып түнмен сабаққа дайындалып едім естімей қалыппын кешіріңіз деді оқасы жоқ бүгін алматыға жолға шығатын едім өзіңді бір рет көріп кеткім келіп еді деді жігіт айыпқа бұйырмаңыз енді көрдім қоңырауыңызды сессия басталады бірер күнде каникулға шыққан соң ауылға барғанда жүздесе жатармыз аға деді қыз жігітті өзінен қаштыртып қыздың өзінде мүлдем көңілі жоғын сезсе де уәдең уәде болсын қарындас деп күле сөйледі сессия басталғалы бір жағынан практика бір жағынан өлең жазуға машықтану үшін ортақтағы жаст әдебиетшілер клубына дәрістері бар әйтеуір жәудірдің қыдыруға уақыты болмай қойды алған стипендиясын үнемдеп жұмсап үйренген қыз селтенгеп қыдыруға өзі о бастан жоқ еді жырла жүрегі атты жастар мен студенттер арасындағы мүшәйра болған деген қызу дайындыққа кірісті бір өлеңді он жазып он өшіріп әбігерге түсті қалай да қатысуға бел буды себебі бұл мүшайраға жігердің де қатысатынын білді өлеңін ақын жігітке көрсетіп кем құтығын сұрап алуға қымсынды жәудірдің мүшайраға дайындалып жүргенін ленадан естіген жігер қоңырау шалды ал сәттілік қарындасым ағаң сенің өлең жазатыныңды білмейді екен жеңіс тілеймін күнім деген ақын жігіттің сөзінен екі беті ду ете қалды өйткені барлық шимайының кейіпкері жігер еді дүбірлеген мүшайраға қатысушылар да көрермендер де көп жиналды сартылдап жалынып тұрған қатысушылар бірінен соң бірі сахна төрінде шымылдықтың сыртынан шығып өлеңдерін оқуда өлеңдерді қайталап әрлі берлі теңселіп жүрген қатысушылардың ішінен жігерді көрмеген жәудір алыстай бастады шыдамай қатысушылардың тізімін көруге рұқсат сұрады жүргізушіден ақын жігіт тізімде жоқ болып шықты жігер асқар деген ақын қатысам деп еді ол кісі өтінішін қайтып алды деп қысқа ғана жауап берді жүргізуші жігіт келесі қатысушымыз бұрын еш жерде өлеңі жарияланбаған жас ақын қыз жәудір сейітті қарсы алыңыздар дегенде залдың арт жағында шулап қол соғып қоя берді ай сәулесі жанарымда дірілдеп сені сүйдім сені ғана күнім деп менің іңкәр жүрегімді жылатып өтінемін кетпегейсің күнім тектеп. басқаны да өзінде ұмытқан қыз көзін тар шымып, қиял әлеміне елтіп, тұңғыш рет тұңғыш махаббатына арналған сені ғана өлеңін нақышына келтіре барлық ішкі болмысынан сәтті оқып шықты зал тола көрермендер де қол шапалақтарын аямады дірілдеп барып есін жиған қыз жан жағына қарады көрермендер арасынан өзіне тым ыстық ықыласпен қол отырған жігерді көргенде жүрегі өріктеп дем етпей қалғандай күй кешкен бойы перденің артында аяғын тез тез басып жасырына қалды бұл өлең сол жігітке асқақ арманына айналған мөлдір махаббатына арналған еді құрбыларымен сыртқа беттеген жәудірді қасында бұрымы жамбасына түскен бидай өңді қысықтау көзді қызды ерткен жігердің жәудір қарындасым деген үні тоқтатты қолындағы ақ гүлін жәудірге ұсынды жігер өлеңің өте сәтті шығыпты кімге арнасаң да бақытты жан екен қарындасым жүлден құтты болсын деді де күле құттықтап жігерді қасындағы бұрымды қыздан қызғанып тұрған жәудірдің үнсіз қалғанын бірден білген сұңғыла гүлнәр жеңгеміз болама деді қағыта иә бұйырса жеңгелерің осы қыз болады деген ақын жігітті жаңа көргенде жәудір көзін алмай қарады да қалды әлгі қызға о тамаша тойға шақыруды ұмытпаңыз деген лена жәудірді түртіп қалды сонда барып есін жиған қыз а иә бақытты болыңыздар деді де кілт бұрылып сыртқа жүгіре шықты бозала таңға дейін жасына ерік берген жәудірдің бала күннен жүрегінде қалған сырқаты ұйқысын бұзды жәудірдің таңға дейін жылағанын біліп жатқан қос ештеңе сезбегендей кейіп танытып ұйықтай берді жазғы салым еңбек демалысын алған жігер меруертті ата анасына келін етіп апаруды ұйғарды салмақты ойлы қыз жігітті жаман әдеттерден өзінің мейірімді жанарымен кешірімшіл кең жүрегімен арылтқан еді аса тартымды бір көрген жарынды өзінің бауырмалдығымен баурап алатын қыздың өзіне деген құрметін бағалаған ақын жігіт бар бос уақытын тек меруертке арнады қыздың әдебі мен имандылығы күн санап жігіттің өзін баурай бастады ақын жігіт қарындасын деп құрметтеген жәудірді ұмытып та кетті қазақ қызына тән болмысынен қазақ қызына ғана тән ұяттан асалмаған алмаған жәудір іштей егіліп жасқа шалынған жарылқатып тұратын жанарының нұры мұңлы көзқарасқа айналды әттең өмір ай десеңші жазғы каникулға шығысымен ешкімен қоштаспаған бар киім кешегін жинап қызылордаға бақыттап жүретін автовокзалға келді іші дүлей арпалысқа толғанмен барлығына нүкте қойып бір жола қоштасты қапшағаймен автобустың жүреуіне әлі 40 минут бар бар арманым қапшағайға қалдырған ақын жүректі қара қыз тезірек кеткісі келіп қайта қайта қол сағатына берді жәудірдің қоштаспай ен күдіктенген әрі бауыр басып қалған лена мен гүлнәр автовокзалға таксимен жетті Қызорда бағытына жүретін үш автобусты да қарап шықты төртінші автобустың алдыңғыда жағынан орындықта отырған жәудірді көрген қос құрбы әй шайға қаратпастан сыртқа сүйрей жөнелді тумысынан көңіл гүлнәр сөздің қысқасы біз сенің жігерге ғашық екеніңді білеміз деді төбеден түскендей көз жасыңа татымайтын адамға бола сонша күйзелгенің не деді лена біз сенің күнделігіңді оқып қойғанбыз деген гүлнәр айыптымыз бізді кешір деді жәудірді құшақтап көз жасына ерік берген қыз тіл қатпастан кері бұрылып автобусқа беттеді неге айтып қойдың деп ұрса сөйлеген лена елде өф, сол жігерден басқа жігіт құрып қалғандай сонша еңірегені не деп иығын қиқаң еткізе таңғалып не деген тас жүрексіңдер деді гүлнәр жәудірге деген аяушылығын білдіре автобустан қолында аққудың суреті бар үнемі жанынан тастамайтын түнде жастанып жататын қалың дәптер күнделігі бар жәудірге бұларға қайта келді де гүлнар бұл менің саған аманатым қандай күн туса да қандай жағдай болмаса да осыны жігерге жеткізгейсің деді бота көздері жасқа тола мен енді қайта келмеймін достарым оқу орнынан барлық құжатымды алдым Бір жола кетіп барамын қайта жүрсеңдер де аман болыңдар деген қыз екеуін құшақтап алды жәудір мінген автобус таулар мен жасыл желек жамылған сұлу қапшағайды артқа қалдырып сары даланы бетке алып жүйткіп келеді махаббат жолында барлығын тәрк ете алатын бір жанға жанды жан тәнімен шын сүйе алатын құрбыларының қайсарлығына сүйсіне де қимастықпен қол бұлғап қос құрбы қала берді мына жерден тезірек шығып кетсек екен деп іштей қысыла жәудір аға осы қызды оқуға қабылдасаңыз деген өтінішпен келіп тұрмын деген бақытқа жәудір жалт қарады мұнысы несі ұят болды ау өзім ақ түсетін едім ғой деген пендешілік ойлар жылт етеді санасында орынсыз жерге пышақ ұрмайтын жиеннің мінезін білетін нағашы жалғыз жиен өтінсе неге орындамасқа барымда нарымда сол апам ғой деген жігіт ағасының сөздерінен қазақилық пен бауырмалдылық аңқып тұр бақыттың бұл әрекетіне не қуанарын не өкпелерін білмей дал болды қыз тапсыратын құжаттар тізімін әкеліп берген хатшы қызға рахмет халқам бара бер деген декан жиені немесе қыздың қолына ұстатты қағазды қарақтарым өмір ақ пен қарадан тұрады ұлы жол сол ұлы жолдың жаңа қадамын бастамақ екенсіңдер алла бақтарыңда ашсын деп батасын беріп есікке ден шығарып салды қыздың жүзінен қуаныштың табын байқамаса да мән бермеуге тырысты бақыт екеуі екі көше айналып өткенше үнсіз отырды сізге алғысым шексіз деді кенет қыз үнсіздікті бұзып жолдың шетіне көлігін тоқтатқан жігіт қыздың оң қолын қос қолымен қаусыра қысып жүрегінің тұсына қойып жәудірім менің жүрегімнің үнін сезесің бе ол ендігі жерде тек бір сен деп соғатын болады ұнатпаса да отбасын құруға келісімін берген қыз жігітті үнсіз тыңдап отырды сағынышы мұңға айналған қыздың жанарынан сырғып түскен жасты саусағымен іліп алған жігіт қыздың маңдайынан сүйді иә yeah, иә yeah. жүгер де дәл осылай сүйуші еді ғой маңдайымнан ақын жігітке деген сағынышпен қыз бақыттың тізесінен басып қойып өксіп өксіп жылап жіберді жалғыз ұлы бақыттың тойын бір ай тойлады сәрсенбай ақсақал жас жұбайларды әр күніне әр сәтіне шейін шүкіршілік етіп қызықтап жүрді жаңа отбасына жәудір тез үйренді ата енесі де жолдасы да бұл десе шығарға жандары бөлек еді жұбайлық күндердің қызығымен отбасы мүшелерінің жылуы жәудірдің мұңаюына да өткеніне өкінуіне де мұрша де күндер өтіп жатты екі айдан соң жас жұбайлар бірі жұмысына бірі оқуын жалғастыру үшін қалаға бөлек кетті жолдасы жұмысына бара жатып жолай мұны университетінің жанына қалдырып түскі асты алып кетіп бірге тамақтанады ақылы мен мінезінің тұрақтылығы басым жәудір сырттай бақытты өмір сүріп жатқандай болғанымен жарына пәк адал болғанмен жігерді ойламай өткен бір күні болмады ішкен асымен мен жұтқан ауасы бәр бәрі қыздың жүрегіне түскен сағыныш жарасын емдей алмады жаңа өмір жаңа отбасы бәрін ұмыттырар деген үміті күн сайын өлеңге айналып сол бір қара торы жігітті мәңгілік ұмыта алмайтынын ұғынды келіншегі меруерттің аяғы ауыр екенін естіген жігердің қуанышында шек болмады Таңын аттысы күннің батысы жаратушыға шүкіршілігін айтудан жалықпады алланың берген дарындылығы ма дүниеге келетін перзенттерінің әсерінен бе әйтеуір ақын жігіт сырлы қаламын лирикалық өлеңдер ақпанда тоқтаусыз жауған жапалақ қараша төгілді қапшағай мен алматыда өткізілген мүшәйраларға жиі қатысып жүлделі орындарды қанжығасына байлау ол үшін тікке тұрмайтын республикалық жыр қанат мүшайрасына қатысуға шақырту алды арнайы шақырту алған жас ақынның қуанышында шек болмады бірақ аяғы ауыр жас келіншегін жалғыз тастағысы келмей меруертім мен осы мүшәйрадан бас тартпақпын деді таңғасты. мұныңыз не ханзадам бұл кенде орындала беретін мүмкіндік емес қой онда сен де бірге жүр деді мен сіздің амандығыңызды тілеп бес уақыт намазымдағы дұғама қосып сізді үйде күткенім жөн деді сыпайы ғана меруерт бір жағынан мүшайраға қатысқысы келіп әрі жәудірмен бір ауыз тілдесіп баяғы өлеңдер жазылған қалың дәптерін қыздың өзіне қайтарғысы келеген ақын онда анамды бірер күнге шақырайын деді бірінші алматыдан қызылорда бағытына жүрген 31- бірінші жүрдек поызд тұманға көміле де сұлулығынан жоғалтпаған алматыны артқа тастап келеді алматы жылап шығарып салдың қуанып күтіп аларсың деген ақын жігіттің жүрегі әлденеге алабұртып толай жөнелді жәудірді ойлады қыздың өзіне деген махаббатын кеш білгеніне өкініші қылаң бере бастағандай жан дүниесі белгісіз бір мұң жаулады сонда ғана жәудірдің өлеңдері жазылған қалың дәптерді алмай шыққаны есіне түсіп іші кейінді. сарыла түскен боялған сыр жері онсыз да көңілі алаңдаулы ақынның еңсесін мүлдем басты республикалық мүшайраға қатысатын ақындардың тізімін оқып тұрған жәудірдің қолындағы қысқан кітаптарды сусып жерге түсті расымен сол ма көзім алдап тұрған жоқ па о құдайым ау сонша неге азапқа салдың деп күрсініп қатысушылардың ішінен жігердің аты жөнін оқыған жоқ бұл мүмкін емес мүмкін емес деп күбірлеген күйі артқа шегіне берді қарындас абайласаңызшы көзіңізге қарамайсыз ба деген жігіт ағасынан кешірім сұрауға да үні шықпай қалды бәрі сайдың тасындай жарылқаған кіл мықты ақындардың басын қосқан дүбірлі дода басталып та кетті бірі күліп бірі мұңайып бірі қоңыр тембірмен, бірі ашық үнмен өлеңдерін оқып жатыр кенет сахна төрін нұрландырып бойын тік ашық қоңыр костюм шалбар киген жігіттің құлаққа жағымды қоңыр үнімен өлең оқығанда қазылар алқасы тұрмақ тыңдармандардың өзі сілтідей тына қалды Кездесті қайта орындықта отырсың ойға батып ерініңді тістеп ой қанатып жабырқаулы жүзіңмен мұң төгілді тағдырдың тағдырыңа қойған артып арудың асылысың тұнық ішкен күннен күнге барасың құрып іштен жаныңа ем болатын сөз таба алмай сыртыңнан тұрды мүнсіз тынып іштен тағдырыңды енді кім шимайлайсың дәл осылай өлең шумақтарымен аяқтағанда өлеңнің құдіретімен ақын жігіттің сымбаттылығын қоса өлең оқу ерекшелігіне ду қол соғылды ұзақ соғылды жігерден көзін алмай үнсіз қимылсыз тыңдап отырған жәудір көз жасына е бола алмады бұл сүйген жанына деген ең ыстық сезімінің селі еді бұл қайталанбас ең тәтті арманның үзілген соңғы тамшылары еді мүшәйраға қатысудан бас тартқан бейкүнә қыз көрермендер залының орта тұсынан сыртқа шығып кетудің есебін таппай отырды жігерден кейін сахнаға шыққандардың бірде біреуінің оқыған өлеңінің құлағы естімей қалғандай меңсең күй кешті тек әділ қазылардың бірінші бөлім аяқталды қорытынды бөлім екі сағаттан кейін болады антракт деп хабарлағанда ғана есін жиғандай болды орнынан ұшып тұрып алдыңғы қатардың бірінде отырған жігерді іздей бастады көзбен қасындағы үш төрт жігітпен сыртқа шық бара жатқан жігітпен дәл қазір тілдеспесе өмір бойы өкініп өтетінін ұғынған қыз жігер деді алқына басып жүрісін тездетіп таныс дауысқа жалт қараған жігер я қарындасым ия жәудірдерін білмей арпалысқан күйі қызға қарай жүрді көрермендердің арасынан бір біріне ұмтылған періште көңілдерінің жанары жасқа толды бірі мәңгілік махаббатын сездіре алмаған мұңлық қыздың көз жасы бірі бақытты ғұмыр кешіп жатса да осы бір бейкін арудың өзіне деген сезімін білмеген жігіттің жасы екеуі де үнсіз тек жігіттің қолында қыздың діріл қаққан ыстық алақаны тумысынан кез келген қиындыққа шыныққан ақын жігіт есін тез жиды тез жиды да баяғы әдетінше қыздың маңдайынан сүйіп кешір күнім аңғал көңілімді сені мәңгілік жүрегімде сақтаймын деді де сыртқа беттеді жылдар бойы сырттай ғашық болған арманы мен сағынышын айналған сыңғақ бойлы жігіттің соңынан жанары жәудіреген қыз ғұмыр қала берді сені шексіз сүйдім сенің әрбір сөзің әрбір қимылың менің жүрегімде мәңгілікте ораулы жігерім сен мен үшін адалдықсың бақытты бол қош бол деген сөздерді оң қолын жүрегін ұстап тұрып егіле күбірлей берді жәудір махаббат пен сезімге адалдық пен пәк белгісіне айналған екеу екі ұзаққа ұзай берді әңгіме желісінде қолданған өлеңдер ақын жігер асқар мен әжар садықованың парақшаларынан алынды жиырма қазақша контентті қолдап арнама тіркеледі ұмытпаңыздар және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар плейсти бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөле қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс